жыл бұрын Австралияның Сидней қаласынан Астанаға көшіп келген. Өзі де, әйелі де білім беру саласында қызмет етеді. Шынымды айтсам, әйелімнің жұмыс бабымен Қазақстанға табанымыз тиді. Назарбаев университетіне шақырту келіп түскенде ойландық. Қазақ еліне бұрын жолымыз түспеген еді. Қай жерде орналасқанын картадан қарадық. Көп ұзамай барамыз деген шешім қабылдадық. Келген бойда қазақ халқының дархан көңілін сезініп, ерекше күйге бөліндік деуге болады. Тим Мырза Елордадағы университеттердің бірінде менеджмент мамандығы бойынша студенттерге дәріс оқиды. Бұдан бөлек австралиялық азамат еліміздің әлеуметтік саласына да септігін тигізіп жатыр. Қазақстандық бизнес өкілдерімен бірге түрлі жоба ұйымдастырып, жетім балаларға қамқорлық көрсетеді. Ол қарабала жұмыспен жүрсе де, кітап оқуды ұмыт қалдырмайды екен. Уақытын көп бөлігін біздің кейіпкер Тим Мырза бос уақытын дерлік дәл осы университет қабырғасына орналасқан кітапханада өткізеді екен. Және де дәл қазір оқып отырған кітаптардың қатарында президенттің жазған кітаптары және Қазақстан тарихы туралы баяндайтын кітаптар бар екен. Өте танымды және қызықты. Гарри Поттер туралы кітаптарды сүйіп оқимын. Қанша оқысам да жалықпаймын. Әсіресе шет тілін еркін меңгергісі келетін жандар үшін бұл кітаптың ағылшын тіліндегі нұсқасын оқуды ұсынар едім. Біздің үйде оның 5-6 данасы бар. Қазіргі оқып жүргенім Қазақстан 2050 деп аталады. Осы кітап арқылы стратегиялық бағдарламалармен танысып жатырмын. Бұл композиция кейіпкеріміздің авторлық туындысы. Оны Тим Мырза Қазақстанның дархан даласына қарап шабыттан жазған екен. Айтуынша, елімізде өткізген 5 жылдың ішінде қазақ халқының бауырмалдығын айрықша сезінген. Үш қызым бар. Олар қазір Австралияда. Жылына 2 рет келіп тұрады. Біз де барып тұруға тырысамыз. Интернет арқылы байланысып сөйлесіп отырамыз. Мүмкін 2 жылдан кейін Қазақстандағы жұмысымыз аяқталып туған елге де барармыз. Дегенмен, біз үшін қазақ елі ерекше ыстық. WhatsApp and Skype are really useful. Yep.